Зергерлік өнер ұрпақ қамыры. Осындай тақырыппен ұстаз Дәркембай атындағы қолөнер музейінде арнайы көрме мен шеберлік сағаты өтті. 31 қаңтар халықаралық зергерлер күніне орайласқан игі шараға тілшіміз де барып қайтты. Зергерлік қанмен келеді дегенмен бұл киелі өнердің аса ыждағаттылық пен нәзік сезімталдық шыдам мен орасан сабырсыз көсегесі көгермейтіні анық. Сондықтан мұны екінің бірі кәсіп қыла алмайды. Қазақта бір мақал бар ғой, шыдам жеткен шебер болар деп. Мына зергер деген адам өте төзімді болу керек. Өйткені себебі сіз жаңа жұмыс барысында бір затты жасау үшін оны бір күн, екі күн, апталап, айлап бір орында төзіп отыру керек. Қаңтардың соңғы күні, яғни бүгінгі халықаралық зергерлер күніне орайласқан бармағы қайқы хас шеберлердің көрмесін оқушылар арнайы келіп тамашалады. Алматы облысы мен Алматы қаласынан келген ұсталар әуелі бекзада өнердің сыр сипатын жастарға түсіндірді. Зергерлік бұйымдардың тек әсемдік үшін ғана жасалмайтынын айтты. Мына зергерлік бұйымдар не үшін жасалынады сұрақ? Қыздар айтады әдемі болу үшін. Негізінде әдемі болу ғана мақсат емес. Күмістен жасалған дүниенің қазақтың ата-баба дәстүрінен келатқан нәрсе білезіктің өзін тағу мақсаты бар. Денсаулыққа пайдалы. Күмістің өте көп қасиеті. Адамның ағзасына. Сондықтан да ол бірден бір пайдасы әсемдік беру. Бір, екінші жын шайтан дейді, тіл көз дейді қазақта. Ол жоғын нәрсе емес, бар нәрсе содан аулақ қылу үшін. Қазақы қол өнердің ұстаханасын ұлықтап ел ішіне сан алуан сәнді зергерлік бұйымдар ұсынып жүрген ұста Дәркембай атындағы музейде 5 шебер жұмыс істейді. Олар облыстық, республикалық, тіпті халықаралық көрмелерге қатысып, ұлттық әшекейді кеңінен насихаттап жүр. Міне бүгін сол он саусағынан өнер тамған жандар жас буынға қолма-қол жүзік жасап көрсетіп, шеберлік сабағын өткізді. Біздің жасап жатқан білезігіміз ең оңай тәсілі түрпемен өрнек салып, қолма-қол жасап беретін білезіктің түрі. Бұл білезікті біз шамамен 15-20 минутта дайындаймыз. Мен түрпесін ұрып, оюын салам. Ары қарай мәди иіп, формасын келтіреді. Дәулетбек деген жігіт тазалап, тапсырысты дайындап береді білезігімізді. Бұл білезіктің ең оңай және ең жедел жасалатын түрі. Айта кетсек, Еңбекші Қазақ ауданы Ақши ауылында орналасқан ұста Дәркембай атындағы қолөнер музейі 2007 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Мұнда қолөнердің сан алуан түрі қолға алынғанмен зергерлік бұйымдар жасауға басымдық беріп отырамыз дейді музей директоры. Мыс, жез, алтын, күміс сияқты металдар кіреді және де құнды тастар. Солармен жұмыс істейтін адамды зергер дейді. Біз енді зергерлік өнерін көбінесе мынау әйел адамға бағыттап жасайды ғой көбінесе. Сол әйел адам тұтынатын барлық бұйымдарын жасаймыз. Оған жаңағы сырға, сақина, білезік, алқа, шашбау сияқты бұйымдардың бәрі қолдан келеді. Айта кетсек, аталмыш музей облыс аумағындағы бірден бір қолөнершілер орталығы саналады. Мұнда шеберлер тапсырыс қабылдап та қалаған әшекейіңізді жасап береді. Ал музей ұжымы алда наурыз айында Қытайдың Бейжің қаласында өтетін ауқымды мәдени шараға арнайы көрме апаруды көздеп отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы.